Эфир продолжит служба центральных коммуникаций. Там готовы поговорить о финансировании медпомощи в рамках ОСМС. Снова позже вернемся к новостям. А пока, Маржан, вам слово. Добрый день. Добрый день, Тимур. Спасибо большое. Уважаемые коллеги, мы начинаем прямую трансляцию с информационной площадки службы центральных коммуникаций. Құрметті әріптестер, қайырлы күн. Орталық коммуникациялар қызметінің ақпараттық алаңынан жұмысымызды бастаймыз. Сонымен алдағы бір сағатта міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру шеңберіндегі медициналық көмектің көлемі және қаржыландыруы туралы сөз қозғайтын боламыз. Алаңымыздың құрметті қонақтарымен таныстырып өтейін. Тимур Сұлтанғазиев, Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау вице-министрі, және Сабит Ахметов, әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының басқарма төрағасы. Құрметті спикерлер, қош келдіңіздер. Тимур Сұламжанұлы, сөз сөзіңізде, мархабат. Рахмет. Қайырлы күн, құрметті бақ өкілдері және брифингке қатысушылар. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінің негізгі бағыттары – пациент және оның қажеттіліктері. Оның тиімді өлшемдері пациентке көрсетілетін медициналық көмектің сапасы мен қолжетімділігі болып табылады. Статистикалық деректердің негізінде онда бірнеше цифрларды салыстыруға болады. Мәселен, 19-шы жылы 20 миллионға жуық бейінді мамандардың консультациясы мен диагностикалық зерттеулерді жүргізілді. Алайда, өткен жылы бұл цифр 142 миллионға дейін өсті, яғни 7 есе өскен. Бұл ретте дәрігерлердің қабылдауының зертханалық талдауы және аспаптық диагностика жүзінде жүргізудің 7 есеге өскенін көрсетеді. Мысалы, стоматологиян алайық. 19 жылы 3 миллионға жуық стоматологиялық қызметтер көрсетілген болатын. Ал өткен жылы бұл көрсеткіш 13 миллионға дейін өскен, яғни шамамен 5 есе. Бұл стоматологиялық көмектің адамдарға қолжетімділігінің артқанын көрсетеді. Давайте рассмотрим еще несколько примеров. Перед внедрением обязательного социального медицинского страхования 8 социально уязвимых категорий слоев населения имели доступ к дорогостоящим компьютерным томографам, исследованиям и магниторезонансным исследованиям. А вот в 2019 году было всего проведено 200 тысяч соответствующих исследований. Уже в прошлом году застрахованные граждане смогли получить порядка 1,5 миллионов таких услуг. То есть рост в 7 раз больше. Количество дорогостоящего позитронно-эмиссионного томографа обследования также почти удвоилось. С 13 тысяч услуг до 21 тысячи соответственно. Впервые взрослым пациентам стала доступна медицинская реабилитация при сердечно-сосудистых, неврологических, ортопедических заболеваниях, онкологиях. В общей сложности 253 тысяч пациентов, взрослых и детей, получили соответствующую реабилитацию на стационарном уровне. Каждый год финансируется дополнительно 4 тысячи операций по замене суставов, и стоимость каждого случая составляет порядка 1,5 миллионов тенге, без необходимости выезда за рубеж. Благодаря новой программе 7 тысяч пар, столкнувшихся с диагнозом бесплодия, получили возможность стать родителями, и уже 3200 детей были рождены. И необходимо понять, что один цикл ЭКО стоит более 1 миллиона тенге, который выплачивается из средств медицинского страхования, из наших с вами взносов и отчислений. Услуги стационарозамещающей помощи также увеличились в 1,3 раза. Одна из самых распространенных операций, таких как стентирование сосудов сердца, теперь проводится в каждом регионе. И было выполнено в прошлом году 25 тысяч таких операций. Стоимость каждой такой операции составляет также порядка 1,5 миллионов тенге. Значительное увеличение доступа к бесплатным лекарствам на амбулаторном уровне. Если в 2019 году только 2,4 миллиона человек получили бесплатные лекарственные на уровне поликлиники, то в прошлом году порядка 4 миллиона человек получили лекарства бесплатно, в том числе так называемые орфанные дорогостоящие препараты. Эти показатели являются конкретными примерами положительного влияния на здоровье населения, которое удалось достичь в периоде внедрения социально-медицинского страхования. Ранее не раз отмечалось, что внедрение системы обязательного социального медицинского страхования позволило увеличить финансирование больше, чем в 2 раза,
с 1 триллиона тенге до 2,5 триллионов тенге. Количество поставщиков медицинских услуг, работающих по программе ОСМС, увеличилось с 1300 до почти 2000 поставщиков, и из них доля частных поставщиков увеличилась почти в два раза. В отношении высокотехнологичных медицинских услуг увеличение произошло в 3,5 раза. За последние три года финансирование на оплату дневных стационаров увеличилось с 42 миллиардов до 78. А суммы, выделяемые на консультативно-диагностические услуги, возросли с 25 миллиардов до 364 миллиардов, то есть в 14 раз. Учитывая средства, выделяемые через ОСМС, расходы на одного жителя, то есть на здоровье одного жителя по Казахстану выросло с 56 тысяч тенге до 122 тысяч тенге. Это вот за три года. В результате внедрения ОСМС доля расходов на здравоохранение в общем объеме ВВП увеличилась с 2,8% в 2018 году до 3,6% в 2022 году. Вы хорошо знаете, что глава государства поручил к 2027 году увеличить расходы на здравоохранение до 5% от ВВП. В странах ОЭСР этот показатель значительно выше и составляет в среднем 9-10% от ВВП. Одной из целей внедрения ОСМС было снижение так называемых карманных расходов населения на получение медицинской помощи. Вот на таблице очень четко видно, что согласно национальным счетам здравоохранения доля частных расходов, карманных расходов населения на оплату медуслуг снизилась с 33% до 27% в прошлом году. Это означает реальную экономию для семейных бюджетов, которую можно направить на другие цели, на образование детей, на отдых, на бытовые и другие расходы. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесін енгізу пандемия кезінде басталып, ковидпен кейіннен асқынулармен қатар жүреді. Алайда Қазақстанда өмір сүру ұзақтығы тарихта алғаш рет 74,4 жасқа жетті. 2022 жылы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі енгізілгеннен кезде, яғни 19 жылмен салыстырғанда жалпы өлім жетім 8,8% төмендеген атап өту өте маңызды. Бұл оң өзгерістер сақтандыру медицинасын енгізудің халықтың денсаулығына жағымды әсері және өлім деңгейінің төмендеуін көрсетеді. Сонымен қатар, мәмс қаражаты пандемиямен күресуде бағытталғанын атап өткім келеді. Денсаулық сақтау саласында шешуді қажет ететін бірқатар проблемалар да бар, оны мойындауымыз қажет. Біріншіден, саланы созылмалы жеткіліксіз қаржыландыру мемлекет басшысы да айтқан негізгі проблемалар болып табылады. Бұл проблема тарифтердің медициналық көмекке жұмсалатын шығындарында нақты сәйкес келмеуіне туындайды. Тегін медициналық көмек және мәмс пакеттерінің арасында қызметтер ағыны да бар. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жарналары мен аудармаларының пайыздық мөлшері, мысалы, Чехия, Словения, Латвия, Молдова сияқты кейбір елдерге қарағанда айтарлықтай төмен. Екіншіден, халықтың міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне жеткіліксіз тартылуы. Қазіргі уақытта 3 миллионнан астам адам сақтандырылмаған және мәмс шеңберінде көрсетілетін медициналық көмекке қол жеткізе алмайды. Алайда, өткен жылы халықты сақтандырумен қамтуда оң динамика байқалуда және мәмске қатысушылардың саны 600 мыңға бір жылдың ішінде өскен. Үшінші мәселе ол бизнес процестерді цифрландырудың төмен деңгейі және медициналық ақпараттық жүйелердің бытыраңқылығы. Бұл денсаулық сақтау жүйесіндегі қаржыны басқарудың және ашықтылықтың жеткіліксіздігіне әкеледі. Бұл мәселелер денсаулық сақтауды жақсарту үшін назар аударатын және шешуді қажет етеді.
каких направлениях мы должны усовершенствовать систему ОСМС и какие шаги предпринимаются для этого. Первое. Мы сегодня создаем единую систему контроля качества медицинских услуг, которая обеспечит прозрачность системы. Нормативно-правовая база пересматривается для ужесточения контроля расходов и предотвращения необоснованного перепотребления услуг. Обеспечение прозрачности распределения средств при закупках. Требования к поставщикам медицинских услуг будут повышены. Второе. Принята на законодательном уровне программа гарантии оказания медицинской помощи в рамках ГОБМП и системы ОСМС. В программе гарантии будет четкое разграничение пакетов, что позволит регулировать порядок и перечень оказания медицинской помощи под имеющиеся ресурсы. Третье – это обеспечена законодательная база для объединения финансовых потоков ГОБМП и ОСМС в единый пул, что упростит администрирование пакетов для медицинских работников и ускорит процесс оказания медицинской помощи населению. Четвертое – в части охвата незастрахованных граждан. Данные цифровой карты семьи Министерства труда показывают, что порядка 1,5 миллиона человек по уровню дохода могут себе позволить оплату взносов и отчислений. Они будут вовлечены в систему ОСМС, в том числе через платформенную занятость. Однако остается порядка 1 миллиона человек в стране, которые находятся в кризисной ситуации. Возможные механизмы их участия в системе медстрахования обсуждаются на разных уровнях. Это может быть включать программы социальной поддержки, субсидирование страховых взносов или другие меры. Следующее. В рамках цифровизации готовится к запуску единая экосистема ЕДЕНСАУЛАК. Она как раз позволит осуществить персонифицированный финансовый учет и отслеживание денег на виртуальных счетах потребителей медуслуг. Также реализуется обратная связь от пациентов в мобильных приложениях для подтверждения получения медицинских услуг через QR-кодирование и SMS-сообщение. Алтыншысы. Жоғары аудиторлық палатымен бірлесіп, аудит жүргізу арқылы қор бөлімшелерінің қызметіне бақылау күшейту жоспарлануда. Келетін шетелдіктер мен олардың отбасы мүшелерін ерікті медициналық сақтандырумен қамту жөнінде заңнамалық шешімдер қабылданды. Сегізіншісі. Қызмет көрсетушілерді сұранысқа ие көмек түрлерін сапалы көрсетуге ынталандыру үшін медициналық көмек стандарттарына сәйкес келтіре отырып, медициналық қызметтерге тарифтерді кезең-кезеңмен қайта қаралатын болады. Медициналық сақтандырудың қазақстандық моделі әлемнің басқа дамыған елдері сияқты үш негізгі қағидаға негізделген. Ол әмбебаптық, әлеуметтік әділеттілік, ынтымақтастық. Осы үш қағидаттың қолданылуы азаматтарға табысына, тұрғылықты жеріне және әлеуметтік мәртебесіне қарамастан денсаулық сақтауға тең құқықтарға кепілдік береді. Назарларыңызға рахмет. Рахмет, Тимур Мырза.